сәлеметсіңдер ме үшінші сынып оқушылары математика сабағына қош келдіңдер күндей жадырап айдай арайлап жұлдыздай жарқырап жақсы көңіл күймен математика сабағын бастаймыз сабағымыздың тақырыбы секунд бүгінгі сабақта секунд өлшем бірлігін қолданып өлшеуді үйренесіңдер сабағымызды кім жылдам ойын арқылы бастаймыз экрандағы сұрақтарға назар аударыңдар сол сұрақтарға жылдам жауап беру қажет сағат тілі мен минут тілінен басқа қандай тіл бар көктемнің алғашқы айы қай ай көктем айларын атай аласың ба сағат сөзі орыс және ағылшын тілдерінде қалай айтылады наурыз айында неше күн бар балалар енді өздеріңнің жауаптарыңды тексеріп көріңдерші жарайсыңдар балалар келесі тапсырмаға назар аударайықшы уақыттың өлшем бірліктерін атаңдар енді жауаптарыңды тексеріп көріңдер уақыттың өлшем бірліктері жыл ай минут секунд сағат тәулік апта ғасыр жарайсыңдар балалар балалар уақыт сөзін естігенде сендерге қандай ой келеді иә yeah. мысалы менің ойыма уақыттың қымбат екендігі оның қайтып келмейтіндігі уақыттың тез өте шығатындығы келеді сондықтан уақытты дайым ем тиімді пайдалану керек келесі тапсырмаға тоқталайық ал балалар тапсырмамызға қарайық суреттерде нені көріп тұрмыз сағаттарда көрсетілген уақытты жаз бізде екі уақыт бар екен күндізгі және түнгі уақыт енді сағаттарымызға қараймыз күндізгі уақытта бірінші сағат нешені көрсетіп тұр түнгі уақытымызда сағат нешені көрсетіп тұр балалар сағаттың әрбір уақытын жазып көрсетеміз ал балалар жазып болсақ тексеріп көрейік жаңағы бізге берілген күндізгі уақыттың бірінші сағатын қараймыз он сағат он бес минутты көрсетіп тұр екінші сағаты 14 сағат 45 минутты көрсетіп тұр. Ал үшінші сағаты 9 сағат 10 минутты көрсетіп тұр екен. Байқасаңдар, бұл 3 үш сағаттың үшеуі де күндізгі уақытты көрсетіп тұр. Енді түнгі уақыттарды қараймыз. Бірінші сағат 3 сағат 20 минутты көрсетіп тұр. Екінші сағат 21 сағат 30 минутты. Ал үшінші сағат 23 сағат 40 минутты көрсетіп тұр. Бұл үш сағатта түнгі уақытты көрсетіп тұр екен балалар жазып алдық па сағатты білеміз ғой енді әрі қарай келесі тапсырмамызға көшеміз берілген уақыт көрсеткішін сағаттық тіл минуттық тіл секундтық тілдерді бейнелеп саламыз сіздерге бос тұрған сағат суреттері беріледі және цифрлық түрде сағаттар көрсетілген сол бойынша бейнелеп салуымыз қажет енді дұрыс жауабына назар аударайық жарайсыңдар балалар келесі тапсырманы балалар өз беттеріңше орындауды ұсынамын өзіндік жұмыс зерттеп көр аялдамасы сен 30 секундта және 60 секундта неше сөз оқисың сен 5 қадамды неше секундта аттап шығасың жарайсың келесі тапсырма өлшем бірліктерімен өрнекте қараймыз бізге өрнек беріліп тұр үш сағат 15 бес минутты минутпен өрнектеуіміз қажет ол үшін өздерің білетіндей біз сағатты минутқа айналдырамыз бір сағатта 60 минут бар екендігін естен шығармаңдар сонда біз үш сағатымызды алпысқа көбейтеміз сонда бізде неше минут болады дұрыс 180 минут оған 15 минутты қосамыз Сонда неше минутқа тең болады? Әрине, 195 минут. Әрі қарай осылай жалғастырыңдар. <Sessiz noise> Ал енді тексеріп көрейік. 3 сағат 15 минутымыз 195 минутқа тең екен. 160 минутымыз 2 сағат 40 минутқа тең екен төрт сағат елу минутымыз екі жүз тоқсан минутқа тең екен жарайсыңдар балалар бүгінгі сабақта секунд өлшем бірлігін қолданып өлшеуді сағатта көрсетілген уақытты жазып өлшем бірліктеріне өрнектеуді үйрендіңдер осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды сау болыңдар